Қайырлы таң, қайырлы таң, достар! Мен күнделікті таңертең осылай жұмысқа келемін, сосын алдымен кофе қайнатып ішемін. 小薇，小薇。主人有什么吩咐？水壶加水。好的，水壶加水。 Міне, суды өзі құйып жатыр. 小薇，小薇。主人有什么吩咐？开始烧水。好的，开始烧水。 Бір жағынан қайнатады, бір жағынан құйып жатыр. Міне, достар, осы сияқты бүгін кеште біз бір ауқымды марафон өткізгелі жатырмыз. Марафонның құны 5000 теңге. Алдымен тіркелген 30 адам 990 теңгеден тіркеле алады. Енді марафонда сіздер осы сияқты хит тауарларды қайдан көру, Қытайдың тиктогына қалай тіркелу, Қытайдың тиктогымен қалай жұмыс жасау жөнінде көптеген ақпараттарды береміз. Біздің марафонға тіркелген адамдардың тауарларын 3,1 доллармен жеткізіп беріп отырамыз, достар. Сол үшін марафонға.